Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында асық атудан факультет аралық жарыс өткізілді. Ұлттық құндылықтарымызды қайта жаңғырту мақсатында ұйымдастырылған шараға 30-дан астам студент қатысты. Асық ату ойына балаларды мергендікке және ептілікке баулиды. Университет қабырғасында өткізілген сайыста студенттер асық ойынның бес табан деп аталатын түрі бойынша шеберліктерін байқатты. Ойын шартына сай қатысушылар көндегі асықтарды 5 метр қашықтықтан сақамен атуы қажет. Тізбектеліп қойылған 13 асықтың жетеуін шеңберден бірінші болып шығарған команда жеңіске жетеді. Жарыстың негізгі мақсаты ұлттық спорт түрлері бойынша жастарымызға насихаттау, ұлттық салт-дәстүріміз, ұлттық ойындарымызды келешекте осы асық ату спортынан үлкен-үлкен жарыстар болады. Әр университетте біз жеке-жеке өткізбірік бұл шараны. Әр университеттің ішіндегі студенттері арасында өтеді, факультет аралық. Бестабан ойыны екі команда арасында өтеді. Егер ойыншы дәл тигізгенімен асық шеңберден шықпай қалса, оған екінші мүмкіндік беріледі. Ал 5 метрден мүлт кетпеген адамға келесі жола жақыннан атуға рұқсат. 15 минут ішінде жеңімпаз анықталмаса, төреші қатысушылардың барынша жинаған асықтарын санайды. Мен асық ойының бала кезімнен ойнап келемін. Асық ойыны өзіме өте ұнайды. Кішкентай кезімнен ойнап келемін. Командамызда 3 адам бар. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар университет құрамасының сапына алынып, 28 ақпан мен 1 наурыз аралығында өтетін облыс чемпионатына қатысады. Еркебұлан Смадияров, Нұрлан Идиров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.